Ассаламу алейкум, ардақтағай. Неферде бірінші қараған телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаналықтарымыздан көретіндеріңіз. Облысымызда от қызуына төзімді материалдар дайындап шығаратын зауыт іске қосылды. Айта кетейік, бұл елімізде теңдесі жоқ өндіріс ошағы. Қаздауысты Қазбек бидің 350 жылдық мерейтойына орай аймағымызда айтыс, автошеру, шешендік байқаусында түрлі шаралар өткізіледі. Басты мерейтой Егіндібұлақ кентінде ұйымдастырылмақ. Жезқазған қаласының түрмесінде әйел адам асылып қалды. Азаматша өзінің күйеуін өлтірген үшін айыпталған екен. Қаламызда от қызуына төзімді материалдарды шығаратын зауыт ашылды. Кәсіпорын Сарыарқа арнайы экономикалық аумағында бой көтерген. Облыс әкімі Ерлан Қошанов зауыттың ашылуына қатысып, өндіріс орнын салтанатты түрде іске қосты. Айта кету керек, жобаны жүзеге асыруға 2 миллиард теңге көлемінде қаржы жұмсалған. Қаптама бұл кезгелген затты зақымданудан қорғайды. Әсіресе тау-кен, мұнай және газ шығаратын кәсіпорындардағы құрал-жабдықтарды бұзылуынан сақтайды. Жоғары температураға төзімді материалдарды шығару үшін арнайы Словения елінен заманауи құрылғылар алынған. Қазіргі уақытта кәсіпорында 50-ден астам жұмыс орны қарастырылыпты. Дегенмен зауыт басшылығы алдағы уақытта жұмыскерлер санын одан әрі арттыруды көздеп отыр. Учитывая общую ситуацию, то есть бұл кәсіпорындарды Қарағанды облысында ашып отырған себебіміз, бұл жерде ArcelorMittal теміртау ірі кәсіпорны орналасқан, және де Сібір, Урал және Ресейге де жақын. Ал бұл шикізаттың негізгі көзі Қытай болып табылады. Кәсіпорынның салтанатты ашылуына аймақ басшысы Ерлан Қошанов қатысты. Облыс әкімі өз сөзінде аталмыш зауыттың ашылуы аймағымыздағы экономиканың дамуына зор үлес қосатындығын тілге тиек етті. Айта кету керек, жобаны жүзеге асыруға 2 миллиардтан астам қаржы жұмсалған. Міне бүгін отқа төзімді материалдарды шығаратын зауыттың салтанатты ашылу рәсіміне жиналып отырмыз. Бұл аталған материалға ұқсас жабдықтарды шығаратын бірден бір кәсіпорын болмақ. Бұрындары бұл шикізатты шетелден арнайы тапсырыс беріп алғызушы едік. Енді кезде бұл материал Қарағандының өз басында шығарылатын болады. Сондай-ақ зауыттың ашылуы барысында кәсіпорынның бас директоры Максим Глазунов Қазақмыс пен ArcelorMittal теміртау компаниялары өкілдерімен өзара меморандумға қол қойды. Себебі Seven Refractories Asia 30 жылдан бері кең масштабта жоғары температурадағы қызуға төзімді материалдардың заманауи түрін шығарумен айналысып келе жатқан бірден бір ірі кәсіпорын. Бүгінде халықаралық деңгейде жұмыс жасап жатқан зауыттың Германия, Украина, Ресей және Қазақстан сынды елдерде бөлімдері ашылыпты. Анар Қанатқызы, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда Қаздауысты Қазбек бидің 350 жылдық мерейтойы өткізілмек. Бабамыздың мерейтойы жыл бойы жалғасады. Онда республикалық деңгейде спорттық, концерттік бағдарламалар және ғылыми конференция ұйымдастырылады. Ал негізгі шара тамыздың 18-інде Егіндібұлақ кентінде ұйымдастырылады. Қаздауысты Қазбек бидің республикалық мерейтойы туған жер бағдарламасы аясында алғаш рет өткізіліп отырған шара. Сондай-ақ бабамыздың мерейтойы тамыздың 18-де Егіндібұлақ кентінде өткізіледі. Онда күрес, ат жарыс, концерттік бағдарламалар мен арнайы қойылым қою жоспарлануда. Сондай-ақ мерейтойға 100-ге тарта киіз үй тігілуі тиіс. Қазіргі таңда кент іші абаттандырылып, дайындық жұмыстары жүргізілуде, жолдар да жөнделуде. Енді аудандық бюджет арқылы бөлінген 3 миллион теңгеге Жәкешев көшесіне 25 тана жарық шамдары тартылады, бастап жатыр. Шілденің 20-сіне дейін, может даже 15-сіне дейін де жарық шамдар орнатылып қалады. Стадион ауылдың шетіндегі Баба ескерткішінің маңындағы іскерлерге әрқайсысына 500 мың теңгеден 1 миллион теңгеге конкурс жарияланды. Ол жерге абаттандыру жұмыстары жүргізіледі. Ал енді көркейту абаттандыру жұмыстары, мына жаңағы баннерлер нелер жасау үшін арнайы 2 миллион теңге ақша бөлінген. Ал тамыздың 19-ында қалада республикалық деңгейде айтыс болады. Сондай-ақ Қазақфильм тарапынан 52 минуттық деректі фильмде түсіріліп, фотоальбом естелік бұйымдарын жасауда жоспарланған. Оған қоса Қазбек Келдібекұлы жайында 2 томдық кітапта шығарылмақ. Фотоальбом мен деректі фильм 42 айында өтетін халықаралық ғылыми конференцияда дайын болуы тиіс. Рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша туған жер жобасы аясында ұйымдастырылып отырған алғашқы шаралардың бірі деп айтуға болады. Сондықтан бәріміз бірлесіп осы жұмысты жақсы нәтижемен атқаруымыз қажет.
Бүгінде мерейтой аясында Балқандау қайырымдық қорына 15 миллион теңгеден астам қаржы түскен. Жалпы кенттегі шараны өткізуге 56 миллион теңге қажет екен. Сонымен қатар жергілікті халық пен кәсіпкерлердің қолдауымен түрлі шаралар жоспарлануда. Сондай-ақ маусымның 18-інде егінді бұлақтан автошеру басталады. Ол шеру Қазыбек биге қатысты тарихи деректердің ізімен маусымның 26-сында Түркістанға бидің жатқан жеріне дейін жалғасады. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Мемлекет басшысы болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласында туған жерге оның мәдениеті мен салт-дәстүріне айрықша іңкәрлікпен атсалысу шынайы патриотизмнің көріністерінің бірі деп түсіндірді. Үндеудегі осы бағытта айрықша қолдайтын Қали Байжанов атындағы концерттік бірлестігінің директоры Талғат Ыдырысов: «Отанды сүюді туған жерден бастау керек, себебі өз мекенін құрметтеген адам еліне де адал қызмет етеді» дейді. Сондай-ақ мәдениет қайраткері бүгінгі жас буынның Құрманғазы мен Тәттімбеттен, Дәулеткерей мен Қазанғаптан қалған мұраны санасына сіңіріп, өскені жақсы екендігін айтады. Сондықтан елбасының дер кезінде жарияланған бағдарламалық мақаласы ұмыт қалған рухани құндылықтарымызға жаңа серпін береді дейді. Программа президента. Елбасының мақаласында бірнеше маңызды мәселелер көтерілді. Олардың ішінде туған жер бағдарламасы маған айрықша әсер етті. Туған жерге туың тік демекші әр азамат өзінің кіндік тамған жеріне еңбек ету керек. Отанды сүю деген осы. Ал мәдениет саласына бағытталған бағдарламалар жас ұрпақтың рухани мәдени санасын қалыптастыруға көмектеседі. Ал Жезқазған қаласының түрмесінде әйел адам асылып қалды. Азаматша өзінің күйеуін өлтірген үшін айыпталған екен. Асылып қалған әйелді ішкі істер басқармасы тергеу изоляторының қызметкерлері осыдан 5 күн бұрын тапқан екен. Азаматтық некеде күйеуін өлтіргенін толықтай мойнына алған 44 жастағы әйел Жезқазған қаласының тұрғыны. Азаматшаны абақтыға қамау туралы бұлтартпау шарасын сот алқасы сәуір айында қабылдаған. Содан бері тергеу жүргізіліп, алғашқы сот тыңдалымы да өтіпті. Ал бұған дейін марқұм көзіне түсініксіз бейне көрінеді деп бірнеше рет айтқан екен. Тәртіп сақшылары кісі өлімі болған темір торда бейне бақылау камераларын орнатылғандығын айтады. Жезқазған қалалық ішкі істер басқармасының уақытша ұстау изоляторында Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 99-шы бабының бірінші тармағы, яғни адам өлтіру фактісі бойынша ұсталған азаматшаның өз-өзіне қол жұмсау фактісі бойынша қазіргі уақытта сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Сондай-ақ облыстық ішкі істер департаменті мен аталған фактіге байланысты қызметтік тексеріс жұмыстары жүргізілуде. Айта кету керек, аталған азаматша Жезқазған қалалық сотының үкімімен, Жезқазған қалалық сотының қаулысымен уақытша ұстау изоляторына қамалған болатын. Облыстық білім басқармасы ұлттық бірыңғай тестілеудің қорытындысын жариялады. Ақпаратқа сай, аймағымызда ең жоғарғы 140 балды жинаған түлек жоқ. Дегенмен тестілеуге қатысушылардың барлығы дерлік 5 күнге созылған сынақтан абыроймен өткен. Облыс бойынша ұлттық бірыңғай тестілеудің орташа көрсеткіші 78,3 балл. Білім басқармасы ағымдағы жылы тестілеуде орташа балды жинай алмаған түлектер қатары азайғандығын айтады. Соңғы мәліметтерге сүйенсек, ұлттық бірыңғай тестілеу тапсырғандардың 7,3% ғана орташа көрсеткіш 50 балды жинай алмаған. Аймағымыздағы ең жоғарғы балл 134. Мұндай нәтижеге Жезқазғанда Қазақ түрік лицейінің оқушысы Думан Төлемен, Сәтбаев қаласының Сәкен Сейфуллин атындағы мектеп түлегі Нұрдәулет Нұрғали қол жеткізген. Ұлттық бірыңғай тестілеудегі ең төменгі көрсеткіш кіштері жайында ақпарат берілмеді. Сонымен қатар ағымдағы жылы тестілеуді өткізу ережесі бұзылмаған, оқушыларында тыйым салынған заттарды қолдану фактілері анықталмаған. Биылғы тағы бір жаңалық тестілеудің форматы өзгеруіне байланысты аймақтар мен қалалар арасында рейтинг жүргізілмейді. Себебі оқушының оқу деңгейі тестілеу қорытындыларымен бағаланбайды. Міндетті медициналық әлеуметтік сақтандыру жүйесіне алғашқы жарна қабылдауға бір ғана күн қалды. Бірінші шілдеден бастап жеке кәсіпкерлер мен жұмыс берушілер қызметкерлер үшін жарна төлей бастайды. Ал жаңа жылдан соң еліміздің тұрғындарына медициналық қызмет түрлері міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі арқылы көрсетілетін болады. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі жайында түсіндіру жұмыстары қарқынды жүргізіліп жатыр. Бұл жолы кездесу заңгерлерімен өткізілді. Бірінші шілдеден бастап еліміздің барлық аймақтарында жалақы көлемінің 2% міндетті медициналық сақтандыру жүйесіне аударыла бастайды. Кәсіпкерлер өздері үшін және де қызметкерлер үшін жарна аударып отырады. Ал әлеуметтік аз қамтылған тұрғындар үшін мемлекет төлейтін болады. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жайында ақпарат жиынға қатысушыларға нақты түсіндірілді.
в рамках встречи. Сангелермен кездесу барысында міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жайында ақпарат берілді. Кездесу барысында бірінші шілдеден бастап медициналық сақтандыру алғашқа жарна қабылданатынын білмейтіндер де бар болып шықты. Қаламыздың барлық тұрғындар құлағдар болу үшін әлі түсіндіру жұмыстарын жалғастырып жатырмыз. Егер де қала тұрғындары әлі де өзінің дәрежесін анықтамаған болса, онда ғаламтор арқылы өзінің электронды жүйеге мекен жайын теріп ақпарат ала алады. Ал жеке кәсіппен айналысатын тұрғындар жарнаны өз төлейтін болады. Айжан Ералықызы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көненің көзі музейде. Осындай атаумен Бұқаржау аудан тарихи өлкетану мұражайының қызметкерлері қарағандылықтарды өз жәдігерлерімен қуантты. Көрмеге 200-ден астам экспонат қойылған. Елбасының туған жер бағдарламасы аясында ұйымдастырылған шара қаламыздағы тарихи өлкетану мұражайында болды. Мына табақ келімен күбінің 100 жылдық тарихы бар. Ағаштан жасалған бұйымдарды Бұқаржырау ауданының жергілікті тұрғындары сыйға тартқан көрінеді. Мұражай қызметкерінің айтуынша, көне заманнан келе жатқан бұл жәдігер өскелең ұрпақтың санасын оятып, тарихқа деген қызығушылығын арттырады дейді. Ағаштан ойылып жасалған табақтар, қымыз ожаулары. Көрмеміз Бұқаржырау ауданының тарихи тұлғаларының музей қорындағы қонды және қызықты экспонаттардың бәрін қамтып отыр. Бұқаржырау аудандық тарихи өлкетану мұражайы 15 жылдан бері жұмыс істейді. Сондай-ақ көрмеде 17-18 ғасырда өмір сүрген ұлы ойшыл Мәшһүр Жүсіп Көпеев, Жаяу Мұсасында өзге де тарихи тұлғаларымыздың фотосуреттері, қысқаша өмір баяны мен шығармашылығы да көрсетілген. Археологиялық қазба жұмыстары кезінде табылған көне ыдыстар мен түрлі қолдан жасалған әшекей бұйымдар да көрмеге келушілердің назарына ұсынылды. Қатты ұнағаны әсіресе мынау археологиялық қазба жұмыстарынан табылған экспонаттары, сосын қолданбалы өнердің жақсы экспонаттары. Сонысы мен ерекше деп ойлаймын. Мұражайдың экспозициясы өте дұрыс құрылған. Ең алғашқы да осы Бұқаржырау ауданының тарихы жайлы көп мәліметтер айтылды. Соның ішінде белгілі осы жерден Бұқаржырау ауданынан шыққан атақты тұлғалардың фотолары өте осы экспозициясы өте ұнады. Сонымен қатар қазақтың ұлттық зергерлік өнері мен бұйымдары мен ұлттық аспаптары. Айта кету керек, бір аптаға созылатын көрме қаламыздағы тарихи өлкетану мұражайының 85 жылдық мерейтойына арнайы ұйымдастырылған. Алдағы уақытта осында облысымызға қарасты өзге де қала мен аудандардың мұражай қызметкерлері қала тұрғындарын жергілікті жердің тарихи мәдени ерекшелігімен таныстыратын болады. Анар Қанатқызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Енді Қазақстан Республикасының кез келген азаматы мен азаманшасы өзін зейнетақы қорындағы жарналарын түсуі мен табысын есептелуін онлайн түрінде бақылай алады. Сондай-ақ жеке зейнетақы шотын ашу жөніндегі өтініштерді ғаламтор арқылы онлайн жүзеге асырылады. Бұл туралы бүгін бірыңғай жинақтық зейнетақы қорының Қарағанды облыстық филиалында өткен ашық есік күнінде мәлім болды. Бүгінде республика бойынша бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының 200-ден аса орталықтары жұмыс істеп тұрғанына қарамастан, тұрғындардың көбі электронды мекенжай бойынша ақпарат алуды жөн санапты. Нақтырақ айтар болсақ, 4 миллионға жуық адам қордың ресми сайтын немесе смартфондарға арналған қосымшасын белсенді пайдаланған. Тағы да бір айта кетер жағдай, бүгінгі күннен бастап бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының сайтында жаңа қызметтер қосылып жатыр. Бұл әрбір зейнетақы жасына толған салымшы үйден шықпай-ақ интернет желілері арқылы өтініш беруге қол жеткізу және де бірінші екінші топтағы мүгедектік уақытылы шектелмеген жағдайда осы онлайн режимде өтініш өткізуге болады. Сонымен қатар бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорында жеке шоты болмаған жағдайда осы интернет жүйесі арқылы өтініш беріп шот ашуға қол жеткізуге болады. Ашық есік күніне келушілердің көпшілігін бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының электрондық жүйесі қызықтырды. Осы жүйе арқылы кез келген адам анықтамалық ақпараттарды үйде отырып алып, өздерінің болашақ зейнетақыларын алдын ала есептей алады. Қазір бала күтімімен үйде отырмын. Осындай көп сұрақтар бойынша бүгін ашық есігіне келдім. Көп өзіме ақпараттар алдым деп ойлаймын. Электронды түрде үйден алуға да выписка өте қолайлы. Бұндай ашық есіктер жиі өткізілсе, адамдар жаңа көп ақпараттар алынса деп ойлаймын. Өте жақсы, түсінікті өтіп жатыр деп ойлаймын.
Ақпарат алудың заманауи тәсілдері отандық зейнетақы жүйесін әрбір азаматқа жан-жақтары оңай түсіндіруге мүмкіндік береді. Сондай-ақ салымшылар арнайы дүңгіршектер арқылы зейнетақы шоты бойынша ақпараттық құжатты жедел алуға мүмкіндік бар. Қазір республика бойынша осындай 10 дүңгіршек жұмыс жасап тұр. Бірыңғай жинақтаушы қорындағы бұл жаңа өзгерістер халыққа барынша оңай әрі ашық қызмет көрсетуге мүмкіндік береді, дейді мамандар. Жанайдар Майкин, Жасұлан Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, арнамыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан табыласыздар. Мен өзіңізбен қоштасамын. Амандықты жүздескенше.